Бүгін шахардағы достық үйінде елбасының 5 әлеуметтік бастамасын түсіндіру мақсатында дөңгелек үстел өтті. Бүгінде елбасы көтерген 5-2 бастаманы қарқынды түрде іске асыру шаралары басталып кетті. Мәселен, ұлттық банк 7-20-25 бағдарламасында 4 негізгі дайындық кезеңін орындалуын анықтады. Яғни бұл дегеніңіз әрбір отбасы үшін тұрғын үй сатып алудың жаңа мүмкіндігі. Сонымен бағдарламаның бірінші кезеңінде арнайы компания құрылатын болады. Ол 100% мәселелерді қарайды. Ал екінші кезеңде осы компания қаржы агенттігінің жұмысын қадағалайтын болады. Третий этап у нас... Бізде үш кезеңде тұрғын үй бұл елбасының бастамасымен тұспа-тұс келеді. Бұл Қазақстанның әрбір азаматына жеңілдетілген ипотекалық несиелер арқылы беріледі. Сондай-ақ бастамада атап өткенде еліміздегі 14 облыстың тек 9-ы ғана көгілдір отынмен қамтамасыз етілген. Соның ішінде біздің өңірде 377 елді мекеннің 172-сі газбен қамтамасыз етіліп отыр. Ал өткен жылы аймақтағы Талас және Сарысу аудандарының 5 елді мекеніне газ құбырларын жүргізу жұмыстары басталған болатын. В настоящее время проект сметалық документациясы уже готов. Бүгінде жобалық сметалық құжат дайын. Бірқатар аудандар бар. Облыстағы Талас аудандарынан 3 елді мекен, Жоалы ауданынан 400 елді мекен, Байзақ Жамбыл аудандары және де 18 елді мекен Шу ауданынан. Ал алдағы уақытта Қордай ауданына газ жүргізілетін болады. Сонымен бұл берері мол бастама жаңа жұмыс орындарын құруға және ел экономикасын одан әрі нығайтуға мүмкіндік береді. Келбет Шәмші, Мадияр Серік, Әділбек Самаликов, 77 News.